Құрметті достар, сіздердің назарларыңызға Жоғарғы соттың коммуникация орталығы атты жаңа интернет ресурсын ұсынамыз. Алдымен платформаны не үшін әзірледік, мақсаты қандай деген сұрақтарға жауап берейік. Соңғы уақытта азаматтардың сот ақпаратына деген қызығушылығы күн санап артып келеді. Республика көлемінде сот ақпаратының ауқымы артқаны соншалық, бірыңғай ақпараттық ресурс құратын уақыт жетті. Осыған орай біз жаңа платформаны іске қостық. Экранда көрсетілген сілтемеге сәйкес, коммуникация орталығы сервисі сот жүйесі туралы ақпаратқа жылдам әрі оңай қол жеткізуге мүмкіндік береді. Платформа интерфейсі түсінікті әрі ыңғайлы. Мұнда журналистерге арналған әдістемелік құралмен, Жоғарғы соттың жарияланымдарымен, Қазақстанның сот төрелігі атты статистикалық жинақпен таныса аласыздар. Сонымен қатар сот кабинеті сервисі, медиа жобалар және басқа да көптеген қызықты бөлімдер бар. Ақпараттық функциядан бөлек, коммуникация орталығы соттардың әлеуметтік желідегі парақшалары арқылы тұрғындармен кері байланысты жақсартуға мүмкіндік береді. Осы ресурстан жергілікті соттардың байланыс деректерін таба аласыздар. Платформаның барлық бөлімдері кликабельді, яғни қолжетімді. Коммуникация орталығына тіркеліңіздер. Мұндағы ақпараттың барлығы сіздер үшін.